Баршаңызға тағы да қайырлы таң. Тікелей эфирде Таң Шолпан бағдарламасы Алматы студиясынан жалғасуда. Біздің студиямызға құрметті меймандарымыз келді. Маржан, таныстырып өтсең. Иә, осы аптаның дүйсенбісінен бастап ұлттық арнадан көрерменге жол тартқан «Отыңды өшірме» телехикаясының режиссері Төлеген Бейсет және осы телехикаяда басты рөлде ойнаған актриса Назерке Өмірова бүгін бізде қонақта. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Қайырлы таң, қош көрдік. Таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Өте жақсы, рахмет, өте жақсы. Енді Төлеген, өзіңіз түсірген телехикаяның алғашқы бөлімдері дүйсенбіден бастап көрермен қауымға жол тартты. Көрермен қауым өте жылы, жақсы қабылдап жатыр. Тіпті телехикаяның алғашқы бөлімдері эфирден өткеннен кейін YouTube-тағы алғашқы бөлімдерінің қаралымы 14 мыңнан асып кетіпті, менің білуімше. Бұл өте жақсы көрсеткіш емес пе? Иә, әрине, әрине, өте жақсы көрсеткіш. Біз алғаш сценарийді бастар кезінде жазып, бірінші актерлар таңдап алдық. Сценарийден бұрын басты геройды Назеркені таңдадық. Өйткені неге десеңіздер, біз шынайылыққа жақынырақ жұмыс жасап отырыстық. Адамның өзінің ішкі дүниесі, мінезі, оның көңілі со жағынан таңдап алдық та біріншіден. Одан кейін барып, Мұрат Алмасбек Мұрза, Нартай Өтеген Мұрза, әрине, мен үшеуіміз бірігіп сценарийді бастап жаздық. Жазғанның өзінде де, енді қазақша қалай екен, рамка құрап алдық, орысша айтқан кезде. Бірінші сүйегін құрастырып шығарып алдық та, одан кейін ішкі әр сахнаның өзіне тоқтау жасап, әр сөйлейтін диалогқа да қатты көңіл бөлдік. Драма болғандықтан ол өжірде, мысалға болмайтын сөздерді айту ол көрініп қалатын болғандықтан сондықтан бір үлкен жұмыс жасап осындай қызмет атқардық. Фильмді телехикаяның өзінде тамашалап жүрмін, көңілімнен шықты. Енді бүкіл сценарийдің өне бойынан қазақылықтың есі аңқып тұр, қазақы дәстүр, одан кейін қазақтың домбырасы деген сияқты. Сценарийдің авторына да тоқтала кетсеңіз. Сценарийдің авторы Мұрат Алмасбек. Біз енді кино кадрдан құралады деп айтсақ қателеспейміз. Кадрдың ішіне әрине қазақи сериал шығаруға тырыстық. Ол жерге біз домбыраны кіргіздік, өзіміздің салт-дәстүрлерді кіргіздік. Енді қазірінде қалай айтсақ екен, оның жасы үлкен, қоя-қой, ят болады деген сөздер азайып бара жатыр деп айтсақ та қателеспейтін шығармыз. Осындай үлкен жұмыс жасауға тырыстық. Перизатымыздың өзін сондай көрікті сіздердің студияларыңызда жайнатып та жіберді. Шыны керек. Өзінде айтайын деп отырғам, жалпы өмірде өте әдемі екенсіз. Ай десе аузы, күн десе көзі бар. Шын мәнінде перизаттың бойындағы инабаттылық, ізеттілік, кішіпейілдік деген қасиеттер қазір көп қазақ келіндерінің бойынан жоғалып бара жатқан сияқты. Қалай ойлайсыздар? Негізі тіпті керісінше ма деп ойлаймын, іскерлік, пысықтық, еті тірі деген сияқты қасиеттер көбірек бағаланады. Иә, телехикаядағы кейіпкердің есімі Перизат, ал актрисамыздың өмірдегі есімі Назерке. Назерке, иә. Назерке, енді сіздің кейіпкеріңіз расында да көптеген қиындықтарды бастан өткеріп барып бақытқа жетеді, иә? Бақытқа жету жолында қиындықтарға тап болады. Жалпы ол қандай адам өз Перизат кейіпкеріңіз? Кейіпкерім Перизат. Қосылып тұр. Кейіпкерім Перизат өте нәзік жан, адамның жүрегін терең ұға білетін, өте сыпайы, иманды, ең бастысы қазақи қыз, ата әжесінің тәрбиесін көрген, үлкеннің алдын кеспеу керек екенін білетін, ізетті келін. Ең басты міндеті әрине бұл келін, қазақи келін. Бұл жерде енді ене мен келін арасындағы қарым-қатынас ашық көрсетіледі. Қатал ененің образы бар бұл жерде, иә? Былайша айтқанда, қазіргі қазақтың жас қыздарына, келіндеріне бір үлгі өнегесі бар фильм болып тұр ғой. Біз түсірілім алаңында Төлеген ағай мен Нартай ағай мен барлығымыз келісіп, сәлемді қалай дұрыс салу керек, үлкеннің алдынан кесіп өтпеу керек деген сияқты кішігірім детальдардың барлығын талқылаған болатынбыз. Соның барлығы қазіргі таңға дейін өзіме қатты көмектесіп үлкен септігін тигізуде. Бұл рөлді алған кезде салт дәстүр болсын, барлық ырымдарды бойыма біраз сіңірдім. Алла қаласа өткіздім. Болашақта көптеген септігін тигізеді деген ойдамын. Жалпы бұл «Отыңды өшірме»
телехикаясы үлкен сабақ болды. Жаңа осыдан бір жыл бұрын ұлттық арнада көрсетілген «Ана қадыры ерім» атты телехикаяда өзімнің бағымды сынаған болатынмын. Содан кейін бас режиссер мен бас продюсер Нартай Өтегенов мырза мен Төлеген аға екеуі келісіп, көздеріне түсіп, бәлкім қылықтарым ұнаған болу керек. Алдын ала сценарийді өзіме арнап жазған болатын. Мұрат ағай үшеуі жаңа айтып отырғандай келісіп, Назерке ойнасын деп ұсыныс тасталған болатын. Бұл сізге жасалған ерекше құрмет деп қабылдаған шығарсыз, иә. Расында да құрмет көрермен қауым, «Отыңды өшірме» телехикаясын ұлттық арнадан күнделікті дүйсенбі мен жұма аралығында сағат 21:50-де тамашалаңыздар. Бүгін 5-ші бөлімі назарларыңызға ұсынылады. Енді жалпы алғанда қанша бөлімнен тұрады телехикая? Жалпы алғанда 20 бөлімнен тұрады. Біздегі сериалды көріп отырсаңыздар, енді Нартай Өтегеннің айтуы бойынша бұл сериалмен бірге өмір сүруге болады, шынын айтқанда. Әр нәрсені тікелей жеткізбейміз, әр нәрсені байыппен астарлап қана жеткіземіз. Мысалға, бірінші серияның өзінде бірден ең ауыр сахнадан бастадық. Біз перизатты ферзіге теңедік. Шахматтан құралды біздің сериалымыз. Өйткені әр детал кадрға кірген сайын, ол детал міндетті түрде мағынасын ойын айту керек. Сондықтан ферзіні жыққанын көрген шығарсыздар. Иә, ферзіні жықтық. Ол жерде айтқымыз келгені, адам өмірде әр қадамын анық басу керек, сеніммен басу керек. Жақсылыққа басқан сайын, ол кейін жақсылығы ол бәрібір де қайтады. Болашағы жарқын болады. Жарқын болады. Енді кешіріңіз, солға қарай басатын болса, ол түсінікті болады. Иә, сондықтан біздегі перизатымыз ферзі болып анық басты оң жаққа адамға. Енді ененің рөлін ойнаған Дария ханымға үлкен рахмет айтқым келеді. Ол кісі солға қарай басты. Бірақ оның нәтижесі көрсетіледі сериалдың аяғында. Ол үшін көру керек соңына дейін. Енді тағы да айтатын негізгі, біз қазақи сериалға шығаруға өте тырыстық. Домбыраны кіргіздік, өзіміздің қазақи иіс дәстүрімізді кіргізуге, жаңағы перизатты айтып отыр, Назерке де айтып отыр. Актердің қылықтарына да қарадық. Өйткені ішкі жан дүние ол көрінеді экран арқылы. Шынайылық ол көрінеді. Сондықтан фильмнің де жақсы шығуы осы актерларымызға да үлкен рахметіміз айтқымыз келеді. Ол жалғыз адамның қолынан келмейді ешқашан. Ұжымдық еңбек қой. Сценарий, өздеріңіз білесіздер, сериалдың жақсы шығуы, киноның жақсы шығуы сценарийға байланысты, тағы да сценарийға байланысты. Ал енді осы әр кадрды бағалап, әр кадрға ат салысып, Нартай мырзаға да үлкен рахмет айтқым келеді. Жаңа айтып отырмын, кино кадрдан құралады деп. Жақсы. Енді Назерке, сіздің бұл алғашқы рөліңіз ба, кино саласындағы кәсіби актрисасыз ба? Негізі болашақ өздеріңіздің әріптестеріңізбін. Қазіргі таңда 4-ші курс студентімін, журналистика мамандығында оқимын. Жалпы өнердемін. Кәсіби актриса емеспін, дегенмен де өздеріңіздің ұлттық арнада көрсетілген бірнеше телехикаяларда ойнаған болатынмын. Тек қосалқы рөлдерді сомдаған болатынмын. Ал бұл рөл басты рөл, перизаттың рөлі әсіресе басты рөл. Ал болашақта енді қай салаға басымдық берсем деп ойлайсыз? Журналистикаға ма, әлде киноға ма? Енді жаңа айтып өткенде өнерде болғандықтан қатар алып жүргім келеді. Бірақ болашақта өзім перизат секілді келін боламын, Алла қаласа. Сол кезде кішкене кәсіби тұрғыда өзімнің мамандығымды көбінесе алып жүргім келеді. Журналист ретінде. Ал енді Назерке, жалпы перизаттың болмысы сізге қаншалықты жақын? Фильм барысында, түсірілім барысында қандай қиындықтар болды? Қиындықтар деп айтпай қояйын, қызықты сәттер өте көп болды. Оның бірі, жаңа сіздерге келе жатып есіме алып отырмын, мектепте түсірдік бастауыш сыныптың оқушыларымен. Бірінші сыныптың оқушыларымен түсірген өте қиын болды. Себебі 40 шақты бала Төлеген аға команданы айтып түсіндіреді. Осында-осында бағытта жұмыс істейсіңдер деп айтады. Балалардың барлығы «иә» деп түсінгендей болады, бірақ камера, мотор, начали деген кезде әр кім ар жаққа кетеді. Яғни баланың аты бала, тыңдамай қояды,
Сол сәт есінде қалыпты, өте қызықты өткен болатын. Жақсы. Ал енді Төлеген Мырза, режиссер ретінде тағы да қандай жобаларды қолға алсам деген жоспарларыңыз бар. Осы сұрақпен бұл сұхбатымызды қорытындылайық, түйіндейік. Жоспар көп. Болашақта үлкен идеямыз бар. Яғни үш ұрпақ деп отырмыз. Ата, әке, бала. Енді қазір үш ұрпақ бір-бірін түсінбей қалған кездері болып жатыр. Бұлай байқап қарасаңыздар. Ол үш ұрпақтан кейін біздің немереміз қандай тәрбие алып жатыр. Соған тоқталсақ па деп отырмыз да. Тағы да бар негізінде айтатындай, туған жерді өте құрметтеу керек, өте мысалға бізге көбінде білінбейді. Оралмандар үшін біздегі сырттағы адамдар өте ыстық. Сол өзіміздің жер басып жүргеніміз қаншалықты ыстық екенін көрсеткіміз келеді. Сол жоспар сонда да бар. Сәттілік тілейміз. Рахмет үлкен сіздерге. Қонақтарымыз тағы да бір рет таныстырып өтейік. Құрметті көрермен қауым, осы аптаның дүйсенбісінен бастап ұлттық арнадан өздеріңізге жол тартқан «Отыңды өшірме» телехикаясының режиссері Төлеген Бейсет және осы телехикаяда басты рөлді ойнаған актриса Назерке Өмірова бүгін бізде қонақта болды. Тағы да алғысымызды білдіреміз өздеріңізге. Көп рахмет. Ал енді Таңшолпанның Алматы студиясы әзірге осы тұстан астаналық әріптестерге кезекті береді. Одан кейін қазір ұлттық арнаның эфирінде шағын ғана аңдатпа, одан кейін әріптестер сөз алады. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар.